Орталықта көңілді мерекелер жиі өткізіледі. Солардың бірі дәстүрлі шырша тойы. Қалалық әкімдіктің қолдауымен ұйымдастырылған шараға келген балалардың жасы 4 пен 23-тің аралығында. Бірінің туылғанда жұлыны зақымданса, енді бірі даун синдромы, эпилепсия дертіне шалдыққан. Бұл орталықта мүмкіндігі шектеулі 220 бала тіркеуде тұр. Үйде отырғасын, көңілдері көтеріліп, жаңа жыл мейрам екенін білдіртіп, осы мемлекетіміз Горакиматпен қоса біз осындай мейрам қор. Шектеулі 220 бала бар шектеулі. 1 жастан 18 жасқа дейін оған 34 қызметкер барады. Мүгедек балалар үшін әр мерекенің орны ерекше. Жаңа жылда асыға күткен бүлдіршіндердің бірі 4 жастағы Төрехан. Туғалы сал ауруына шалдыққан, баланың тірек жүйесі бұзылғаны болмаса, ақыл есі дұрыс. Бүлдіршін өздігінен жүріп тұра алмайды, анасының көмегімен тамақтанады. Бүгінде ол анасымен бірге келді. Түрлі түсті шамға оранған шыршаны тамашалап, қатарластарымен бірге көңілін көтерді. Қалалық әлеуметтік көмек орталығы 2005 жылы ашылды. Қазір мұнда 34 әлеуметтік қызметкер бар. Олар аптасына 2 рет мүгедек балалардың үйлеріне барады. Ата-аналарға жәрдемдеседі. Аталмыш орталықта ересектерге арналған 8, балаларға арналған 2 бөлім бар. Енді балаға үйрететін мақсатымыз біздің жаңа қасықты дұрыстау, тамақтану, беті-қолды жуады. Бұл жұмыста жұмыс істейтін адамдардың жүрегі кең, кәдімгідей қарапайым деп ойлаймын мен. Енді бұл енді ең қиын болмаса да, қиын жұмыстардың ең біріншіден балаларды жақсы көру керек. Жаңа жылдық қызықтарды теледидардан ғана тамашалап, құрдастарымен асыр салып ойнай алмайтын бүлдіршіндер ешқашан назардан тыс қалмайды. Әлеуметтік қызметкерлер мұндай балалардың үйін аралап, сыйлықтар таратады. Бүгін олардың сыйлықтарын үйлеріне жеткізді. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.